Информационная продукция для детей, достигших 6 лет. Армысыздар, құрметті көрермендер, Қостанайдел арнасында «Время говорит» бағдарламасы және оның жүргізушісі мен, Анель Пимичева, мемлекеттік тілде сөйлейтін кез келді. Қазақ тілін бірге үйренейік, біз бастаймыз. Маған сыйлық таңдау керек. Мне нужно выбрать подарок. На самом деле, это сложная тема, даже если знаешь язык. А как же выбрать подарок на государственном языке? Сегодня мы это узнаем. Ну что, давайте начнем наш урок. Сәлеметсізбе. Сәлеметсізбе. Сегодня мы изучаем тему сыйлық-сыйлау. Дарить подарок. Давайте запишем. Сыйлық-сыйлау. Дарить подарок. Давайте закреплять. Сыйлық-сыйлау. Сыйлық-сыйлау. Замечательно. Продолжаем. Сыйлық-тандау. Сыйлық-тандау. Угу. Тандау, то есть? Дарить. Дарить. В этом случае выбирать подарок. Сыйлық-сыйлау – дарить подарок, сыйлық-тандау – выбирать подарок. Записываем следующие слова. Подарок бывает разный. Ең біріншісі – бағалы сыйлық. Бағалы сыйлық. Угу. То есть дорогой подарок. Бағалы сыйлық – дорогой подарок. Запоминаем. Құнды сыйлық. Құнды сыйлық. Угу. Еще раз. Құнды сыйлық. То есть ценный подарок. Подарок, который нам могут подарить родители, близкие, друзья и люди. Мы называем кунды сыйлық – ценный подарок. Пайдалы сыйлық. Пайдалы сыйлық. Полезный подарок. Да, совершенно верно. Полезный подарок. Және арзан сыйлық. Давайте закреплять. Арзан сыйлық. Арзан сыйлық у нас дешевый подарок. Ну что, мы изучили, какие виды подарков бывают, ну а теперь надо изучить пару вопросов. Кандай мерекеге арналған, то есть для какого праздника? Туған күн иесі кім? Туған күн – день рождения. Иесі – владелец кім? Кто? Но в нашем случае туған күн иесі кім? Кто именинник? У кого день рождения? Кандай мерекеге арналған. Давайте закрепим. Кандай мерекеге арналған. Угу. Как мы перевели? Запомнили? Да, для какого праздника? Совершенно верно. Сыйлық таңдабалу керек. Көмектесіңізші. Сыйлық таңдау. Выбирать подарок. Мы это уже запомнили. И запоминаем следующее слово. Керек. Нужно. То есть нам нужно выбрать подарок. Но для этого мы просим помощи. Көмектесіңізші. Помогите. Сыйлық таңдау керек. Сыйлық таңдау керек. Угу. То есть? Нужно выбрать подарок. Угу. Нужно выбрать подарок. Запомнили. Сыйлық таңдау керек. Көмектесіңізші. Давайте закрепим. Сыйлық таңдау керек. Көмектесіңізші. Көмектесіңізші. То есть? Помогите. Угу. Совершенно верно. Енді сыйлықтың түрлерінен басқа туған күн иелерінің жастары да әртүрлі болады. Не только подарки бывают разными, но и также возраста именинников тоже являются разными. Сейчас мы это запомним. Туған күн иесі жас жігіт. Давайте сначала повторим. Туған күн иесі жас жігіт. Туған күн иесі значит именинник. Угу. Жас жігіт, то есть молодой парень. Запоминаем. Орта жастағы ер кісі, то есть мужчина средних лет. Орта жас – средний возраст, ер кісі, то есть мужчина. Давайте повторять. Орта жастағы ер кісі. Орта жастағы ер кісі. Замечательно. Туған күн иесі – қарт әйел. Мы уже запомнили, туған күн иесі – это именинник. Угу. Карт әйель будет пожилая женщина. И еще одно слово. Кішкентай қыз. Маленькая девочка. Повторяем. Давайте закрепим. Кішкентай қыз. Кішкентай қыз. Молодцы. Ну что, дорогие телезрители, мы выучили новые слова. А сейчас настало время диалогов. Давайте выучим эти слова и будем применять их вместе. Сәлеметсізбе, маған сыйлық керек, көмектесіңізші. Керемет. Қандай сыйлық керек? Күнді сыйлық керек. Жақсы, өте керемет. Ал қандай мерекеге?
Туған күн. Туған күн иесі кім? Туған күн иесі жас жігіт. Жақсы. Оған қандай сыйлық сыйлағыңыз келеді? Мен кітап сыйлығым келеді. Осындай әдемі диалог құрастырдық. Жарайсыз. Келесі. Лера, сізбен диалог құрастырайық. Сыйлық тыңдау керек көмектесіңіз үші. Жақсы. Қандай сыйлық сыйлағыңыз келеді? Туған күнге. Ал туған күн иесі кім? Туған күн иесі кішкентай қыз. Жақсы. Қандай сыйлық сыйлағыңыз келеді? Мен гүлдер сыйлағым келеді. Жарайсыз. Жақсы диалог. Агнеса, сізбен жалғастырайық. Сәлеметсіз бе? Сыйлық таңдау керек. Керемет. Қандай сыйлық? Туған күнге керек. Жақсы. Ал туған күн иесі кім? Туған күн иесі қар әйел. Қандай сыйлық сыйлағыңыз келеді? Қандай сыйлық іздедіңіз? Какой подарок искали? Бағалы сыйлық іздеттім. Жақсы. Давайте уверение. Совершенно верно. Қандай сыйлық іздедіңіз? Бағалы сыйлық іздедім. Өте жақсы. Ну что, дорогие телезрители, сегодня мы выучили новые слова. Подарки. Сыйлық. Я думаю, и у вас получилось выучить новые слова и словосочетания, а диалоги можно составить вместе со своими родными и близкими. А если вы пропустили предыдущие темы, их всегда можно посмотреть на сайте Kustanay TV в разделе «Архив». Будьте с нами! Түркі тілдердің ішінде гауһар тіл қазақ тілі дейді мәшһүр Жүсіп Көпейұлы. Ал ғылымдарымыз қазақ тілінен асқан бай тіл жоқ деп бұл тұжырымдаманы растайды. Шынында да мемлекеттік тілді білу өзекті мәселе. Бүгінде әлеуметтік маңызды салаларда қазақ тілінің меңгерудің әдіс тәсілдерімен танысуды тоқтатпаймыз. Бағдарламамыздың кезекті кейіпкерлерімізбен таныс болыңыздар. Мария Газезова және Данияр Кравец, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігінің Шырақбек Қабылбаев атындағы Қостанай академиясының бірінші курсанттары. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе. Біздің бүгінгі көрермендерімізге қазақ тілін қалай үйрендіңіздер? Сол жайында баяндап берсек. Мен отбасымда қазақша сөйлеймін. Қазақ тілін балабақшадан бастап үйреніп жүрмін. Мен 0-ші сыныбында қазақ тілін сыныпқа барғанмын. Бірақ 1-ші сыныптан бастап және 11-ші сыныпқа дейін орыс мектебінде оқығанмын. Отбасымда әкем қазақша сөйлейді, сол үшін мен де қазақ тілін білгенмін. Жақсы, өте керемет. Данияр? Қазақтың ақыны, жазушысы Қадыр Мырзалиев айтқандай, өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дегендей, өзге тілді білген, үйренген дұрыс. Бір тіл білсең бір адамсың, екі тіл білсең екі адамсың деп Абай атамыз да айтқан. Мен жастайымнан қазақша сөйлеймін, өзіміздің тілімізді құрметтеген дұрыс, құрметтеу қажет. Сонымен қатар өз елінің тілін білген адам өз елінің патриоты болып табылады. Мені қазақ мектебіне беру бұл әжем мен атамның арманы болатын. Олар мені Қостанай қаласы номер 10-ші жалпы білім беретін мектебіне берді. Мен 11 жыл бойы қазақ тілінде білім алдым. Мектепті бітірдім. Қазақ тілінде оқу оңай болды. Қазақ тілінде сөйлеген маған ұнайды. Ал отбасыңызда қазақ тілінде кім сөйлейді? Отбасымда анам, ата-анам, бауырларым емін-еркін қазақ тілінде сөйлейді. Керемет. Жақсы. Осы ортаңызда сіздің қазақ тілінде сөйлегеніңізді байқаған кезде осындай таңғалушылықтар бола ма, бір қызық оқиғаларды айтып берсеңіз? Ең біріншіден орта сырт келбетіме қарап орыс қыз деп ойлайды, бірақ жақын араласқан соң мен қазақша сөйлеген соң олар орыс қызы қазақ тілін білгеніне танып қалады. Және біріншіден олар сенбейді, айтады, сен жаттадың бұны. Сосын мен сөйлеген кезде сосын сеніп бастайды. Қазақ достарым өте көп. Мен сонымен қатар қазақ тілі туралы көптеген мағлұматтарды олардан білемін. Қазақ достарыммен бірге ән айтамыз. Олар мені домбырада үйретеді. Олар мені құрметтейді, таң қалады және мақтан тұтады. Осындай ерекше есімді сізге кім қойды? Данияр деген ұлтыңыз кім? Ұлтым украинец.
есімді әжем болып қойды. Қазақ тілін қазіргі таңда білу қаншалықты көмектеседі? Оқуда болсын, мысалға кейбір қоғамдық жұмыстарда болсын. Қазақ тілін білуі өмір бойы маған өте көмектеседі. Мысалы, қазіргі кезде мен Шырықбек Қабылбаев атындағы академиясында оқып, көптеген достарымды қазақ тілі байланысты үшін таптым. Қазақ тілі үлкен көмегін тигізеді. Себебі мен қазір қазақ тобында оқимын. Сондықтан қазақ тілінде маған сөйлеу ұнайды, сөйлеу оңай. Және Қазақстан Республикасының азаматы болғандықтан қазақ тілінде сөйлеу бұл менің міндетім болып табылады. Қазақ тілін үйренгенде қандай қиыншылықтарды байқадыңыз? Қазақ тілін меңгеру қиын ба? Меңгеру қиын болған жоқ. Мен туғаннан бастап қазақша сөйлеймін. Мені анам кішкентай кезден бастап қазақ тілін үйреткен. Кітап оқытатын, жазатын, диктанттарды жазатын маған. Данияр, жазбасаң далаға шықпайсың, оқымасаң далаға шықпайсың деп бірінші сыныптан бастап мені үйрететін болатын. Сол ата-анамның, мектептің барлық еңбектен қазір қазақ тілінде сөйлеп оңай, еркін сөйлеп аламын. Керемет, Мария. Маған да қазақ тілін үйренуге қиын болған жоқ. Өйткені туғаннан бастап қазақ тілін үйреніп жүрмін. Балабақшадан бастап, содан кейін анамды Данияр сияқты диктанттарды жазып айтқан маған, машадарлық далаға шықпайсын тағы да маған да айтқан. Сол үшін қазіргі кезде қазақ тілі маған оңай болып жүр. Демек, қазақ тілін меңгеруде сіздің аналарыңыз үлкен септігін берді деп айтуға болады, иә? Иә, дәл солай. Тіл үйрену үшін жалпы адамдарға не жетіспеуі мүмкін? Мен ойымша практика жетіспейді, өйткені қазіргі кезде көптеген адамдар орыс тілінде сөйлей бастайды, қазақ тілін ұмытады деп ойлаймын. Ендеше көбірек сөйлеу керек. Иә. Мен де солай ойлаймын. Қазіргі кезде орыс тілі көп. Кішкентай балалар кішкентай кезінен бастап телефондарда орыс тілінде бағдарламалар көреді. Содан мен қазір орыс тілінде көбірек сөйлейді деп ойлаймын. Ал өз тарапыңыздан осы мәселені өзгерту үшін, неғұрлым көбірек адам қазақша сөйлеу үшін қандай әдіс тәсілдер қолданар едіңіз, не өзгертер едіңіз? Мысалы, орыс бағдарламаларды қазақ тіліне аударуға, мысалы, көптеген жаңа бағдарламаларды қазақ тілінде жасау. Солай деп ойлаймын. Жақсы. Әйеліме мен келсем, бұл дұрыс. Қазақ тілін көбейту керек. Мен ойымша орыс мектептерінде қазақ тілі сабақтарын көбейту қажет. Және қазақ тілін деңгейінде де орыс мектептерде өзгерту қажет деп ойлаймын. Оқу орындарыңызда қазақ тілінің деңгейі қаншалықты жоғары? Қазақ тілі сабақтары қалай өтеді? Біздің оқу орнымызда қазақ тілі деңгейі өте жоғары. Менде қазақ тілі сабақтары өте оңай өтеді, өйткені мен жалпы тапсырмаларды өте тез орындаймын және қалғандарым зваттарыма көмектесемін. Ал қандай тапсырмалар орындайсыз? Қандай тапсырмаларды мұғалім әдетте орындадыңыз деп тапсырады? Жазу, әртүрлі жазу тапсырмалары және жаттау, мысалы, тақпақтарды, өлеңдерді жаттаймыз. Біздің оқу орнымызда қазақ тілі өте жоғары дәрежеде беріледі. Сонымен қатар сабақта тағы да өте көп қазақ тілі, ана тілі туралы көп деген мағлұматтар естимін. Мұғалімдерден, мұғалім офицер тараптарынан және достарымның тараптарынан көп өте жаңа мағлұматтарды естимін. Демек, патриоттық жағынан жұмыс жақсы жүріп жатыр деген сөз ғой. Ендеше сіздерден осы сабақтарда қазақ тілі мен отан туралы өлеңдерді жаттайтыныңызды естідік, көрермендеріміз де осы өлеңдерге зер салса. Қалай қарайсыздар? Жақсы. Қазақ тілі. Сүйемін туған тілді анам тілін. Бесікте жатқанымдақ берген білім. Шыр етіп жерге түскен минутымен, құлағыма сіңірген таныс үнім. Сол тілмен шешем мені әлдилеген, еркелеткен құлыным, жаным деген. Сол тілменен бірінші білгезілген, ана деген сөйгендік сөз әмменен. Қылжықтап, алып қашып, құрбы бүркін. Сол тілменен ойнадым далада еркін. Сол тілменен бірінші сыртқа шығып, өмірде ең далада ұққан көркім. Ана тілім, қымбат маған анам тілім, бал тілім, қымбат маған данам тілім, ар тілім.
ақ сүтімен бірге сіңген бойыма, ана тілім ардақ тұтар алтыным. Ана тілім жырлап өткен талайлар, жырлап өткен Ыбырай мен Абайлар, қасиетті менің ана тілімде өшпес мәңгі алаулаған арай бар. Наш выпуск программы подходит к своему логическому завершению. Мы прощаемся ненадолго, чтобы подготовить полезный и интересный материал и вернуться вновь в эфир программы «Время говорить». Меня зовут Анель Пимичева. Келесе кездескенше.